Бүгін 23 сәуір халықаралық кітап және авторлық күні. Айтулы күн ЮНЕСКО-ның шешімімен бекітілген. Осы орайда кітапханалардың қазіргі жай-күйі қандай және оқырмандарға қандай жағдай жасалды деген сұрақ туындайды. Оның жауабын әріптесім Ердана Ержанұлынан білейік. Ердана, қайырлы кеш. Қайырлы кеш. Елде кітапқа дейтін сұраныс қай деңгейде? Өте жоғары деңгейде байтуға болады, бұның барлығын баспаханаларға деген сұраныстың артуынан, тапсырыстың көлемінен байқауға болатын секілді. Бұл жайлы толығырақ сәлден соң. Жақсы. Ұлттық статистика бюросының мәліметіне сүйенсек, былтыр отандық баспа компаниялары 70 миллиард теңгеден астам табыс тапқан. Бұл 2022 жылмен салыстырғанда 0,8%-ға көп. Оның 16,7 миллиард теңгесіне кітап шығарылған. Қалған сомаға газет, журналдар, анықтамалықтар, мекенжай тізімі секілді парақшалар басылған. Ал енді кітапханалардың жай-күйіне тоқталсақ. Ұлттық статистика бюросының мәліметінше 2022 жылы елде кітапханалардың жалпы саны 3917 болған. Бірақ былтыр мекемелердің саны артып, 3924-ке жетті. Кітапхана саны бойынша Түркістан облысы көш бастап тұр. Онда 398 мекеме қызмет көрсетеді. Одан кейін тізімді 360 кітапханамен Батыс Қазақстан облысы жалғайды. Үштікті 343 кітапханамен Ақмола облысы түйіндеп тұр. Осы орайда елде кітапханалардың жалпы оқырмандардың саны қанша деген заңды сауал туындауы мүмкін. Бұл көрсеткіш 5 миллион 700 мыңнан асады. Оның 1 миллион 600 мыңнан астамы балалар. Ал енді мектеп ішінде кітапханаларда қазір қанша кітап бар деген сұрақ туындаса, оған 130 миллионнан астам деп жауап беруге болады. Оның 40 миллионы көркем әдебиет. Осы тұста айта кетейік, 2021 жылдан бастап білім ұяларында кітап оқитын арнайы коворкинг орталықтары ашыла бастады. Содан бері 1700-ге жуық оқу аймағы құрылған. Биыл тағы 290-ы қолданысқа берілмек. Бұндай орталықтар өскелең ұрпақтың кітап оқу дағдысын дамытып, және өзге де кәсіптік коммуникативтік қабілеттерін жетілдіруге көмектеседі дейді мамандар. Ал онда балаларға қажетті жағдай жасалған ба? Маманның сөзіне құлақ түрейік. Енді 24-ші жылы бізде республикалық бюджеттен 4 миллиардқа жуық ақша бөлініп отыр осы балалар кітапханасын дамытуға байланысты. Соған байланысты биыл осы ашылмаған, бұрынғырақ көбірек ашылмаған өңірлерді қамтиды деген бізде жоспарда бар. Әсіресе осы Ұлытау, Абай, Жетісу, Алматы облыстарының да көбірек ашылады деген сондай жоспарымыз бар. Астана Book Fair деген үлкен көрме өтті Астана қаласында. Сол кезде баспалармен жеке кездестім. Сол баспалармен осы балалар кітапханасы бағдарлама шеңберінде сол кітаппен толығу жайлы баспагерлермен кездесіп, мән жайды түсіндіріп айттық. Баспалар ол жайында хабардар. Барлығы сондай кітаптарды таратып беруге құштар болып отыр. Сондай-ақ ведомство өкілдері биылдан бастап 3 жыл қатарынан мектеп кітапханаларына 2 миллионнан астам кітап берілетінін айтты. Осындайда президенттің құрылтайда жастарды кітап оқуға баулуымыз керек. Сонда жаппай кітап оқитын ұлтқа айналамыз. Кітапхана мемлекеттің ұлттың негізгі жады деген сөз ойғарылады. Кенжелеп қалған кітапханасы тәуелсіздік жылдары жіберген есесін қайта қайтаратын уақыты келді деген үміт басым. Қайрат, әзірге менде бар осы. Сөз кезегі ары қарай өзіңізде. Ақпаратыңызға рахмет, Ердана. Шынымен де кітапқа ынтық жастардың, азаматтардың қатары көбейсін деген ниет бізде. Ақпаратыңызға рахмет, одан әрі жалғастырайық.